Өткен жылы мен қатты жоспарға жоқпын деген Қуаныш мырза. Екінші сұрақ менде бар. Мынау кісі кім деген? Болды, кіміз негізі? Біз кім? Резидент. Ойба. Мен Тайыр мырза, мен үшін ең бірінші ол группаласым. Более өзімді айтатын болсам, мына сату жақын екен. Сатып алсық қой, қосынасыз таке, сатан жер емес пе? 30 доллар қарызым есіме түсіп кетеді. Яғни бір көп қарыз болған кезде қалып кеткен ғой, спецификті. Бір мен екі мен жолын шетмен дегенім. Керемет бір не бар. Төрттен бесе бизнес қаспен деген дейсіз. Сол кездері қатты ақшаң артына құныққан кездерім болған екен да. Одан да көп тапқым келе берді. Армысыздар, құрметті ТТБ-ның көрермендері, жаңа жыл құтты болсын. Алла қаласа, қазір 4 сағаттан кейін жаңа жыл. Біз мінекей сіздерге арнайы 31 күні осы жерге келіп, сіздермен бірге міне жаңа жылдың алдында керемет шығарылымды түсіргелі отырмыз, иә? Мына, қазір 1-2-сі көріп отқан адам түсінбей қалмасын. Енді біз айтып отырмыз ғой, 31 күні. Например, бір атып кіреді, сұрамайды да, не істемейді, ұрмайды. Жет бораз кірді. Тұрасыз ба? Осы қалдырсаңыз осын. Қалдырсаңыз мына. Мына кісінің түрін көрсін. Қаһарманның түрін көрсін. Болды, хорошо. Пусть страна знает своих героев. Рахмет. Жаңа жылда кірді, нұржан мырза да кірді. Ал мырзалар, келе жатқан, кіріп келе жатқан жаңа жыл құтты болсын. Енді 2021 жыл өте бір, білмеймін, сіздер үшін қалай болған, өзім үшін өте әдемі болды. Бүгінгі тақырыбымызда бір ерекше, қалай 2022 жылы қалай жоспар қоямыз, қалай дамуға жаңағыдай өздеріңіздің мүмкін бөлісуге бір желаниелеріңіз бар шығар, қойып жатқан бір цельдеріңіз, мақсаттарыңыз, армандарыңыз. Білемін, сіз өткен жылы мен қатты жоспарға жоқпын деген Қуаныш мырза. Қоңшы. Биыл бір өзгерген сияқты болып тұрсың маған бір. Биыл бұл бір. Бұл бір. Сұрақ қазір сауағыңыз аузында. Екінші сұрақ менде бар. Мынау кісі кім деген? Ойбай. Құлан мырза ауысып кеткен ба, Құлан мырзаның түрі деформацияға ұшыраған ба деп отырмыз. Бұл кім? Таныстыңыз. Қуаныш мырза, Стамбул деген әдемі көтке ба? Ойбай, Құлан мырза. Тайыр Құлан берген бе? Қытай ерім Құтай мектеп берген бе? Иә, мектеп берген. Иә, достар, бүгін бізде төртінші спикер ретінде біз өзіміз кім дейміз, спикер дейміз, кім дейміз? Кім айсың мырза, кіміз? Негізі кім? Ғалым ретінде дейсіз оған? Жүргізуші дейміз ба, жүргізуші болмайды ғой негізі? Кім болды, кіміз негізі? Біз кім? Резидент. Ойба, резидент. Ой, ана жақта мәке Виаграның составы ауысты дегендей. Енді ТТБ-ның төртінші резидент ретінде Тайыр Нұғман мырзаны қарсы алыңыздар. Қуаныш мырза, өзіңіз қонақтар таныстыратын едіңіз, резидент таныстырыңызшы бүгін. Ұзақ. Атақ дәрежесін ұзақтан алып кетші. Мен маған бұл тақырыпқа көмек ретінде Ескендір мырзадан бір көмек сұрағым келеді бұл тақырып. Ескендір мырза, сіз қалай танисыз бұл кісіні? Тайыр Нұғман десе, қандай нәрсе есіңізге түседі? Қандай бір конкретика есіңізге түседі десеңізші? Тайыр мырза мен үшін кәсіпкер. Кәсіпкер. Қандай кәсіпкер? Сәтті, жетістікке жеткен кәсіпкер. Рахмет. Сіз мәке, сіз үшін кім Тайыр мырза? Қазіргі таңда енді мен Тайыр мырза мен үшін ең бірінші ол группаласым. Универде болған, оқығанбыз саясаттануда. Одан кейін қазіргі таңда енді Тайыр мырза десем мен көбінесе мына эксперт партнерс продюсер ретінде. Эксперт Айжұлдыздың продюсер ретінде танимыз. Иә. Бұл кісі мен үшін например рейдер. Рейдер? Иә, эксперт партнердің компания бірге ашқанбыз. Қазір алып қойды, өзі қазір сол жүргізіп отыр. Тайыр мырза өзіміздің бауырымыз. Өте жақсы көреміз. Қазір мысалы үшін жағдайын қарасаң, Тайыр мырзадан да мықты жағдайлар барандыр бар да. Бірақ именно бұл сала деген болды, өлшесі қарасаң, бұл кісінің старты ретінде бір керемет бір кейс. Бір сорок салған мен, бүйт адам ғой, маған келгенде 15 миллион қарызы бар еді. Қазір астында үш машинасы бар деген сияқты әңгіме ғой енді. Мәселе ғой дейміз, өте дамуға ашық, сондай кісі. Енді өміріндегі бір белесі, қазір енді жетпей жүрген бір белесі, осы төртеуі түгел болса бір резиденті болу шығар. Өйткені қасымызда жүретін кісі еді, бауырымыз. Шынымен де біздің бір камп бізге бірге жұмыс істеді қазір енді. Үш жерде Тайыр мырзаның бір жақсы жері, біз Тайыр мырза кейін бөлінді, эксперт партнерсіз алып кетті. И сонымен біздің контактымыз бұзылған жоқ та. Бұл кісі кейбір адамдар мысалы үшін мебрик мырза сіз қалай бір партнердің үлгісі болып жүрсеңіз, бұл кісі партнерліктен шыққаннан кейінгі поведениенің үлгісі болғанына өзім қатты қуандады. Өте сондай жақсы жігіт, красавчик жігіт. Қош келдіңіз, қош келдіңіз Тайыр мырза. Қош көрдік. Тайыр мырза, Құдай қаласа енді біз былай ойландық Тайыр мырза. Мебрик мырза екеуміз ойлағанда кім қандай спикер болу керек? Мысалы үшін айтты, Қуаныш мырза сіз гүлсіз деді. А что ты думаешь, Маки? Грустно сидеть на первой сейчас. Меня это меня. Олай мешает, но ладно, да, куда мне это? Вот это. Меня страх кое-что дает. Хм, деді, если нам задает, был галм конкретика говорит это. Турн же там как будто говорит это. Говорит, говорит, вот конкретика, не конкретика дает. А это мы знаем, да. Халм. Противоречивый.
Сондықтан сіздің енді андай бір необычный ойларыңыз ойлаймын өзін передача ашады деп ойлаймын иә. Рахмет. Болмақ таныстырған қалай? Өте әдемі таныстырдыңыз, Қуаныш мырза. Ал енді мырзалар жаңағы айтқан сияқты тақырыпқа оралып 2021 жылды бір негізі кішігірім қорытындылап болсақ, қалай болды өздеріңіз үшін, одан кейін 2022-нің жоспарына қарай қалай жалпы көріп отырсыздар деген сияқты, одан кейін өздеріңіз инсайттарыңызбен ары қарай бөлісе беретін боламыз. Қалай өтті 2021 жыл? Қонақ сұрақ, қонақ болды. Біріншіден ассалаумағалейкум. ТТБ-ның көрермендері жаңа жылдың қарсаңында бір керемет тосын сый болып жатыр мен үшін. Қуаныш мырза, мәке. Сіз көрермесіз негізі ТТБ-ны? Алла разы болсын, шақырып, құрметтеп жатқандарыңызға. 2021 мен жалпы қазақ ел үшін бір табысты жыл болды деп ойлаймын. 2022-ден кейін, карантиннан кейін кешеде өзіме бір сабақ беріп, вебинардың алдында бір есеп бердім сол кезде. Бір өмірімдегі бір өзгерістердің бір X10 өзгерген периоды болды да. Көп деген өзгерістер болды енді, материалдық, моралды және осы бір нәрсе айтсаң, қашпаса мен өзім түсіндім. Мен өзімді бұрын жан жақ деп ойлайтын, иә? Маркетолог, продажник, көп деген ана өзімнің артыма бір ношалар алған екем де. Қазір сол көп деген жүктерді лақтырып тастадым. Мен қазір өзім маркетолог емеспін, көп нәрселерді сол. Енді более өзімді айтатын болсам, мына сату жақын екен. Қайтып оралдым десеңізші. Жоқ, жоқ. Мен просто бұны айтайын деп отқан жоқпын. Бұның ішінде мен өзім продажник ретінде позиционировать етпеймін. Соның ішінде мысалы қазіргі таңда бір сүйіктісімнің айналысып жүрген ол продюсирование. Эксперттерді қалай сату керектігі жайлы, сол жайлы. Сатып алсық қой, қосынасыз таке, бұл сатан жер емес пе? Жоқ, жоқ, вообще айтып отқаным ғой енді. Енді ол жерде осы 2021-ге дейінгі келетін периодтар бар ғой. Иә, 2019 бар. Ол 2019 сол менің бір өмірімдегі бір үлкен бір бізік болған период. Мынада ғой таке, түсініп отырмын, жақсы болған, Аллаға шүкір, бәріміз тірі болғанымыздың өзі жақсы ғой негізі 2021-ші. Бірақ алған инсайттар бар ма мысалы? Міне, мынаны түсіндім мысалы деген сияқтышы. 2021 үшін мысалы, вот мынандай кезең болды, мысалы, ақша вопросына келген кезде мына нәрсені әсер, былай әсер етті деген сияқты. Бар, иә, бағанағы айтып жатқан нәрсе, мендегі көп жағдайда мен көп адамдарда болуы мүмкін, мысалға түрлі образдар қалыптастырып алу, мысалға мен ақшалай өсуіме қатты кедергі болды. Дұрыс, масканы шешу ма, грубо қалай, қалай? Өзіңе мойындау. Иә, қолыңнан келмейді, сен великий маркетолог емессің. Маркетинг жайлы сенің бір хабарың болуы мүмкін, ақпаратың бар, басқа да бар. Бірақ сен маркетолог емес екеніңді мен мойындаған кезде басқа салаларың дами түсті да. Соңғы болған құбылыстар, өзгерістер болғаны есімде тұрған сияқты, сонымен бөлісейін. Ол Шомбай бизнес қолдың продукт бөлімімен жауапты болу. Соның ішінде командамен жұмыс істеуде командадағы әрбір мүшесіге, команданың әрбір мүшесіне сол жобаның не үшін істеліп жатқанын айтудан шаршамау керек екендігін түсіндім да. Өйткені кейде мысалы біздің басымызда бір картина болуы мүмкін, бірақ сол картина оларға толыққанды жетпесе, олар істей беруі мүмкін. Жұмыс қой деп, жалақы үшін, басқа үшін, бірақ оны не үшін істеліп жатқандығы сол бір тереңдік болмаса, ана ішкі ықылас, құлшыныс болмайды екен да. Соған бірнеше рет көзім жетті. Мен ойлаймын, сол менеджерлік тұрғыдан сол адамға сол миссияны сіңдіру бойынша, егі бойынша әлі жұмыс істеу керек деген сабақ алдым. Әдемі. Мен конкретно болды үйрендім бар. Конкретно болды үйрендім да. То есть конкретиканы ше. То есть мен өзім оңтүстіктің адам болғаннан кейін, оңтүстікте білесіздер, Польша андай жұмсақ келеді. Конкретикаға мысалы үшін там конкретно мысалы мынашама там срок келіскен кезде там көреміз деп, ол жаман нәрсе емес қой. Просто ол енді көңілге сөйтіп қарағаннан кейін біз кішкене алыстан жұмсақ жылы жауып қойып жүрдім да мен мысалы үшін маған там хаос нормальный болып көрінетін. Хаос болса мен өзім нормально сезінетінмін. Болмаса біреу қарыз болып жүре беру деген сияқты. Мен бұл оказывается биыл есіме түсті еді, қазір күлетін жер кейбір кісілер. Мен бір 30 мың доллар қарызым есіме түсіп кетті да. Бір кісіге алған, ол кісінде енді соңғы ақшасын берген жоқ қой. Бірақ 30 мың долларды ойлаңыз. 30 мың долларды қарызым есіме түсіп кетті да. Көп қарыз болып жүрген кезде қалып кеткен ғой списокті. Өткен списокті қарап отырсам, сол ғана кісі қалыпты да. Сосын барып звондап сөйлесіп. То есть анау жүре бергенбіз ғой. То есть анау әйтеуір мазаламаса болды сені. А бірақ конкретикада бір соңғы айтып жүр ғой, хос қалдырмау деген сияқты ше. То есть мысалы үшін бастаған жұмысты аяғынан апару деген сияқты. Бұны маған Марғанаға, бұны маған несін дәнегін Марғанаға Маңғыстауда салды. Анау Бозжыраның үстінде көтеріп жатқан кезде Қуанышының да все давай до конца деп шығы. То есть төбеге шықтым до конца барып келді деген сияқты ше. Ол элементарный нәрселерден. Сондықтан білмеймін қазір сол хос қалдырмау деген теманы білмеймін. Анау кімді жақында бір ағамыз бар, үлкен бір кісі, генерал кісі, үлкен военный кісі. Сол өзінің түсінген төрт нәрсесін айтты да. Төрт нәрсесінің біреуіне соңғысына деді, надо жить так, как будто умрёшь завтра дейді да. Енді ол кісі эмоция жағынан айтты. Эмоция жағынан. Бірақ мен түсінген нәрсе, мысалы үшін ертең өліп қалсаң,
өліп қалсаң, бәрі понятно болады да. То есть, мысалы үшін там, менде ана завещание, та бір нәрсе деп айтпай қояйын, бірақ бәрі понятно болады, мысалы үшін там, мысалы үшін, білмеймін, қарыздарым болса, қарыздарым бір жерде тұру керек, там сроктар оговорённый, там, білмеймін, там партнерлар болмаса, договорларың несі қандай нәрсе болады, болмаса там, мына продукт кім жауап береді, менде мысалы ойланамын, кедеш, мысалы қалай болады екен деп, баған осы. То есть, как будто ертең бір өлетін сияқты, бұл наоборот, вроде бы бір жаман нәрсе еді. Ертең өлетін сияқты болған сияқты, как будто өлімге дайындалып жүрген сияқты, наоборот, сөйтіп ойлаған кезде, қазір тірі кезде жүрген кезінің берекеті көбейетін сияқты көрінді маған. Бұл құлшылық жағынан болсын, не жағынан болсын, бірақ в целом маған осы кісінің, білмеймін, өзі ағам болғаннан кейін қатты маған өтті. Конкретика. То есть, договорды конкретно, мен мысал үшін биыл қазір партнерлыққа байланысты өте көп сабақтар алып жатырмын өзіммен байланысты, хотя біз қанша мен өмір бойы партнерлық жұмыс істеген адаммын. Финансқа байланысты өте нәрсе болды. Одан бір уәде беру бойынша. Там доля алу бойынша, доля беру бойынша, там білмеймін, там ақша айлық беру, бонус беру бойынша, ана бір конкретно бір көреміз емес, мынау сенікі, мынау менікі дегендейші. Ана о бастан на берегу договор жасайды дейді ғой. Ана Михаил Фридман сіз маған жібердіңіз ғой, Чернек пен Фридманның несін, 18 миллиард доллар сайенс бар адам ғой, Фридман айтады да, саған не көмектесе, мен білмеймін, так получилось, что біз партнерларымызға мықты келістік дейді да, конкретно келістік дейді ше. Мен соны мен өзім үйреніп жүрмін, например, биылға алған инсайт хост қалдырмау деген болды. Күшті, әдемі. Мен соң кездегі анау жаңа ойланып отырмын, сіздер айтып отқан екен, негізі әркімге әртүрлі әсер етеді ғой, и біз дамуымыз тоқтамайды екен, негізі. Как будто бір сабағыңды алған сияқтысың да, бірақ әр жыл сайын саған өмірдің сонысы қызық па деп ойлаймын да, бір әртүрлі сабақтар ала бересің. Маған жүректің тыныштығының маңыздылығын қатты сезе бастадым мен. Өйткені ақша тапқан кездер болды, жақсы ақша тауып отқан кездер болды да, и сол кездегі анау мен ойлайтынмын, ақша маған негізі қатты әсер етпейді деп өмірде ше. И сол қарасам, қазір біраз уақыттан кейін өткенде жаңағы анализ жасап айтып ойланып отырсам, сол кездері қатты ақшаның артына құныққан кездерім болған екен да, одан да көп тапқым келе берді. Кезіндегі өзіме арман болған өмірді уже қатты бағаламай, одан да жүгіре бастадым да. И сол моменттерді қарасам, жүрегім тыныш болмағанын сездім да. То есть сізді уже кезінде армандаған өмір уже бар екенін ұмытып кеткенсіз ғой? Бола тұра, соны ұмытып мен одан да анаусынан мынау жетпеді, анау қанағатшылық болмай кетті да, келесіне қарай жүгіре бастадым. Сол моменттерде мына жүректің тыныштығы жоқ екенін түсіне бастадым. Одан кейін кішкене ақша түсті, табыс түсті, и сол моменттерде мен уже түсіндім да, ананың қадірі мен мынаның салыстырғалы түрде маған уже берекесін беремін десе, сені жаңағыдай 500 мыңмен болсын, 1 миллионмен болсын, Алла сені қанағаттандырады да, мысалы ше. А вот осының арқасында мысалы айтып отырмын ғой, уже жаңағы Алламен байланысын дұрыстау, жаңағы жүрегінің тыныштығын мүмкіндігінше көңіл бөлу, ол тыныш болатын болса, қалған нәрсенің бәрін өзі бір келе беретіндей сияқты менде бір сондай сезім. Тағы да мен былтыр басталған бұл осознавание, бірақ биыл енді орнықты, толықты, бұл қандай? Бұл ақшаның сапасы деген нәрсе. Любой кезде нәрсенің саны болып, сапасы болады ғой. Енді былай ақылға салсаң, понятно, түсінесің, там сапалы нәрсе жақсы санына қарағанда. Бірақ ақшаға келгенде біз үйтпей қаламыз да, ақшаға келгенде біз интуитивно санына жүріп кетеміз. Мысалы үшін сапасы деген, мен қазір енді курс оқыды, талай адам курс оқыды. Шәкірттерім де бар, коучинг деңгейінде бар, там болмаса бір университет деңгейінде бар. Мен мысалы үшін біздің курсты оқып, болмаса менің коучингімде да андай бар, кейбір кісілер там может 10, 20, 30, 40, 50 миллион, 60, 70, 80 миллион теңге табатын адамдарды көргем. Бірақ ол кісілердің там бір шайдан қарасаң, коучинг біткеннен кейін шайдан қарасаң, ол ақшадан 30, 40, 50 миллиондық өміріне әсер алмауы мүмкін да. Мен көрдім. Бұл көп ақша. Еще азықшалар да бар. То есть кейбір кісілер мысалы үшін қазір мынау курстардың бір жақсы жері адамдарға басында чит-код дейді ғой. Ана бір ойнағанда бір код бассаң бір күш аласың ғой. То есть төте жолды көрсетті. Ақша табуға байланысты курстар. Көрсетті. Ол біз ғана емес. Там жол Зақпауаттың студенттері болуы мүмкін, Қыран Талапбектің студенттері болуы мүмкін, біздің студенттер болуы мүмкін. Басқа разница жоқ. Табыс жағы нарығына жүрген. И неше түрлі адамдар алды да, и байқаймын да, ақшаның қадірі қашып кетті да. Мысалы мен лично мен ойлаймын, бізде қазір бір 12 мың студент болса, шәкірт болса, бір 5 мыңы точно ана ақша тапты. То есть 5 мыңы точно өміріндегі тапқан ақшасын тапты. Иә, біреуге 150 мың теңге болуы мүмкін, біреуге 1,5 миллион болуы мүмкін. Өмірінде тапқан ақшаны тапты, бірақ өмірі қатты өзгерген жоқ та. Өйткені ана ақшаға әлі көбісі дайын емес болды. Мен соны қатты түсіндім. Сондықтан сен деп жүгіріп 1 миллион, 2 миллион деген әңгіме жүгіре бергеннен гөрі, саған 500 мың теңге сапалы ақша. Сапалы ақша деген ол деген тақырыпты қазір Ескен мырза ашып түсіндірген жүр. Ақшаның сапасы деген ше. Бірақ 500 мың теңге сапалы ақша 2 миллион сапасы ақшадан жақсы да. Мен соны жаман түсіндім бар ғой. Потому что мен мысал ретінде айтып отырмын ғой. 75 біз не болды бізде бір июль мен октябрьдің ба
сентябрь выручкасы бірдей болды бізде таке июльмен мынақта біз 25 миллион минусқа түскенбіз июльда тура сол выручка мынақта 20 миллион плюсқа түстік та қызық ше тура сол біз бірдей выручка то есть ақшаның сапасы деген нәрсе ше сондықтан да берекесі дегеніңіз ба жоқ сапасы деймін да мен береке деген бөлек әңгіме береке деген әңгіме ол екеуінің айырмашылығы мысалы үшін ақша сапасы деген например мысалы үшін марафон істейсің ғой бір мысал берейінші марафон істейсің алдам алды соны қарап 5 мың теңгелік марафон алды ақша берді адамдар вроде өкпелемейді ешкім жақсы білмеймін бірақ андай бір мен солай түсінемін діни контекстте емес өзімнің түсінігімде ақша таптың мысалы айталық бір 50 миллион теңге таптың и қарасаң ол 50 миллион бір жаққа кетіп қалады да ал кейде болады сен мысалы үшін 150 мың теңгеден условно говоря либо 150 мың 200 мың теңгеден бір 100 адам қаласың 300 мың теңгеден 30 миллион табасың азырақ ақша тауып тұрсың бірақ из-за того что аз адам жұмыс істейді сапалы жұмыс істейді иншалла результат алғанда ананың бір какой то рахмет ету деңгейі бір бөлек болады да білмеймін 30 миллион адам условно говоря сенде 20 миллион заты қалуы мүмкін да анада бәрі кетіп қалуы мүмкін например ше ал берекет десек те болады білмеймін оны ше бір сапасы деген сөзді алдым да бірақ сондықтан да анау ақша берген кезде аз берсе де бірақ сол ақшаға ақысын беру вот солай дейші ақысын беру вот дұрыс критерий ақысын беріп алу да сол ақшаны білмеймін менің өзім пока субъективно андай қалай философиялық ой ғой бұл ше конкретикасы бірақ маған биыл түскен нәрсе сол болды білмеймін әке мысалы қараңыздар жақсы болды жаңағыдай сабағымызды айтып жатырмыз иә маған енді тағы қызық болып тұрған нәрсе біз жалпы дамып отырған адамбыз өздеріміз дамып отырған тұлға ретінде қарастырамыз иә өзгеріп отырған иә мысалы үшін 2021-де қандай жаңа нәрсе үйрендіңіздер мысалы қазір өйткені көріп отырған көрермендер өздері де ойлансыншы мысалы үшін мен не үйрендім негізі 2021-де ше өйткені қазір 2022-ге план деп жатырмыз бірақ бірінші мүмкін 2021-ді қорытындылап алып не үйренгендерімізді и сол қалай әсер етті өмірімізге қандай краска берді деген сияқты ғой мысалы үшін сізді білемін жаңағыдай енді жаңа өнім жаңа бөлімге кірістіңіз жаңадан қайтадан уже жаңа командаңыз қалыптастырдыңыз менеджмент тұрғысынан мысалы қуаныш мырзаны білемін жаңағы осы уақытқа дейін мотоцикл айдап көрдіңіз жаңағы өзіңіздің жаңағы эндуроның сабағына барып аттыңыз мысалы да физически үйренген нәрсе ма қабілет иә қабілет та яғни өмірдегі ше мысалы мына нәрсені істей алмайтын едім істей алатын болдым и сол менің өмірім былай әсер етті деген сияқты мысалы қандай болды бөліссеңіз мен айтайын ба былтыр биыл былтырғы жылдың бүгін кешегінің баласы дегендей иә негізі былтыр биыл былтырдың нәтижесі болды көп жерде салынған ше мысалы үшін биыл мен точно істей алатын нәрсені білемін ол мысалы үшін маркетинг жүйелеу бір жыл уақыт кетті мен айтпақшы білесің ба не үйренгенін түсінген нәрсем биыл ше в общем сразу ештеңке болмайды деген нәрсе мен оны көндім бар ғой ескеміз айтатын ескеміз қарсы шықтын бірақ мен түсіндім көп нәрсеге уақыт керек мен білмеймін биыл сабырлы бола бастадым қартая бастадым ақша ашып болғаннан кейін ба то есть сразу болмайды бәрі бірмен екімен жолың шетімен деген керемет бір не бар төрттен бесеу бизнес қасыпен деген білесіз ба то есть асықпауды үйрендім да биыл ше ештеңке болмайды былтыр сабырлы қарай алу иә яғни бір жоба сразу нәтиже бермей жатса оған сабырлы қарай алуды үйрендіп отырсыз то есть біріншісі былтыр маркетингті үйрендім не қылдым ба мен биыл соның қызығын көрдім июльден бастап деп айтайыншы то есть биыл көрдік иә былтыр пішет шығасың былтыр ойлаған мен о түсіндім деп бір айдан кейін ше қазір қарасам былтыр да может быть жартысын түсінген шығар сразу қалған жартысын толыққанды биыл түсіндім маркетингті жүйелеу прям супер нәрсе мен үшін екінші финансты басқару бұл прям кәдімгідей бұл финансты басқармасақ мәке білмеймін біздің компания қазір болатын ба еді болмайтын ба еді деді вопрос еще ол үйрендік оны там кассовый разрыв там ддс деген нәрселерді үйрендік өте қиын болды бірақ үйрендік одан бөлек мына вебинарды біз до конца уже давать етті деп ойлаймын мен қазір қазақстанда біз сияқты вебинар жасайтын адам аз бар бірақ аз именно сол деңгейде әлі күнге дейін кеше сенбейсіз кеше арғы күні тағы да вебинарға байланысты сабақ алып жатырмын да мен қалай істеу керек екенін структурировать етіп ше төртінші үйренген нәрсем бұл әрине қазір прогрессті әлі үйреніп жатырмын әлі біткен жоқ әлі бар үйрену керек нәрсе мотоцикл кайфпен айдай аламын деп ойлаймын қазір ұнады маған мотоцикл бұл физически жасайтын жұмыстар и не жоспарлауды үйреніп жатырмын әке ескермізан сабақтар пока ол жеті нәрсе пока өмірімде қалай өзгертті енді сол мысалы солардың арасындағы мысалы мынау ең есімде қалған мынау мысалы мынау былай маркетинг жүйелеудің арқасында мен қазір мысалы үшін айтамын бір неге алтайға бара аламын бірақ яғни бір жаққа қарай шыға аламын кетсем бір жаққа кетсем маркетинг бөлімі жұмыс істей береді тоқтамайды деп тоқтамайды иә оны істедік бір күні андай прикол болған ғой маке біздің бүкіл маркетинг бөлімі шығып неге кульцайға кеткен ғой кульцайға бұрын кульцайға емес чарынға ма кеткен сөйтіп екі адам вебинар жауап береді да екі адам вебинар жоқ кезде кетіп қалған ғой екеуі де біреуі маған сеніп кетіп қалған біреуі апасына кетіп қалған маған сеніп ше ал вебинар өзі жұмыс істеп өзі қосылып өзі редактор келген ғой маған түсініп жатсыз ба то есть сондай болған есіме қалды да мен нәрсе финанстың арқасында мен білесіздер үлкен қарызда болған адам бұл тақырып бойынша кейін не қылған шығар көреміз қазір қалай болатынын кіммен ақылдасып көреміз
Бұл өмірім бірінші рет мен налға заттар ала бастадым да. Қарызға емес, налға зат алдым. Өте вообще бір өте такой бір нәзік бір әдемі сезім екен. Вебинар арқасында почти өте үлкен суммаға сауда жасадық. Прогрессті тура солай деп ойлаймын. Мотоцикл деген нәрсе прям мен еркіндіктің не екенін түсіндірді. Мен аяғымды ауыртуғам, шаңғымен жүре алмайтын. Но прям шаңғы сияқты сезімдерді маған сол мотоцикл берді, еркіндікті сездірді, мысалы үшін. Сондықтан әр қабілеттің артында жаңа сезімдер болды менде, мысалы үшін. А бірақ ең есімде қалғаны әрине бұл қаржылық басқару. Әдем. Жақсы, рахмет. Ескендіріміз бе сізде? Негізі 2020-да өзінше жоспар болған. Үйренгім келеді ау, игеру керек ау деген қабілеттердің тізімі ретінде. Соның ішінде ең бір қатты бір күш салған жұмыс деген ең бірінші жаңа менталдық қабілет дейді ғой. Содан ол не болды? Есеп жазу, рефлексия форматында өз-өзің есеп жазу. Мысалы, апталық есептерді жазып отыру қорытынды ретінде өзіңе ше. Сол бір ең бір әдет, иә? Иә, жақсы көңілмен шыққан әдет ретінде. А не берді? Анализді берді, тереңдеу тұрғысынан. Содан кейін болашаққа мысалы жоспар құрғанның өзінде де, ана өзіңнің сезіміңді болсын, өзіңнің ой қабілетіңді сыртынан бақылап үйренесің де. Мен ойлаймын, қазір әсіресе ақпараттық ағын көбейген заманда сондай бір ішкі диалогты дамытатын сияқты да рефлексия. Бай рефлексия, бай артқа қарау деген сияқты мағынада ғой, айна арқылы. Одан кейін адами қабілеттерге қатысты айтатын болсақ, мен бұны керемет игеріп тастадым, үйреніп тастадым деп айта алмаймын, бірақ үйрену үстіндемін. Біріншісі ол есеп тапсыру, есеп беріп тұру, андай сұратпай мүмкіндігінше, иә, былай болып жатыр, мынау болып жатыр деген сияқты. Мен ол қиын нәрсе бұның негізі. Әзірше мен ойлаймын, өте қиын нәрсе. Мен қазір егер өз қабілетімді бір 10-дықпен 3-ке бағалаймын, үйреніп жатырмын. Екіншісі морально қиын, иә, есеп беру. Морально қиын емес, бізде жалпы сондай мәдениет, ұжымдық мәдениет қалыптаспағаннан кейін деп ойлаймын. Негізі мысалы бұрын мынандай үлкен қалыптасқан мекемелерде істеген кезінде ол автомат түрде жүретін де, бірақ ол сенің әдетіңмен емес, сондай сол жердегі әдеппен жүретін. Екінші бір осы қаттық адами қабілеттерінен үйреніп жатқаным ол кері байланыс беру. Бұрын мысалы баланың әрекетіне, баланың бір ісіне кері байланыс беру маған жеңіл. Ода қатты бір қиындық сезмеймін, бірақ ересектің әрекетіне кері байланыс беру, оның істеген жұмысына, ол тұлғасына қабылдамайтындай, фокусы әрекетінде қалатындай ғып бере алу, ол бір қиын өнер. Соны игеріп жатырмын деп айталам. Ол енді шамамен бір 10-нан 4-5 шығар. Одан кейін қатты қабілеттерге қатысты айтатын болсам, биыл бір қатты жақсы бір зейін қойған дүниелердің бірі ол қаржылық жоспарлау болды. Одан кейін мына жұмысты түрлі мынандай трекерлер бар ғой. Асана сияқты, трейлер сияқты сондай құралдарды қолдану арқылы ұжымдық жоспарларды құралу және ұйымдастыралу. Бұрын мен өзім жеке жұмысымды ғана басқарып келген болсам, мына жерде сол бүкіл команданың не істеп жатқандығын былайша айтқан кезде бақылай алу, жалпы бағыттай алу деген сияқты мәселелердің осы бағыттан ел. Бұл түбінде не берді? Бұның бәрі менің ойымша енді белгілі бір пайызға болса да еңбек өнімділігін өсірген сияқты. Уақытыңды босатуға, басқа мысалы отбасымен немесе жұмыстан тыс уақытпен басыңды ауыртпауға. Сондай бір артықшылық бар. Мото, мото. Мотоцикл, иә, мотоциклді үйрендік. Мотоцикл, содан кейін жаңағы тіл үйрену деген сияқты тағы басқа нелер бар, бірақ мен жұмысқа қатыстысын ғана айтып отырмын да. Мотоцикл өзінше бір. Мотоциклда мен бір нені айтайыншы, әр сабақ маған екіге бөлінген болды да миымда. Біріншісіне барған кезінде ана өткен сабақтағы дүниені қайталайсың. Сол кезде мен ләззат алатын. Ана үйренудің былайша айтқан кезіндегі беретін ғанибетін түсінесіз да жерде істей алмай алдындағы сабақта істей алмаған дүниені істейтін кейін қызығы осы жерде мына бір ой келеді негізі адамның миына ұйықтап тұру керек та көп затты сіңіру үшін қону үшін ол мына жақта қиналасың ұйықтап білесің келесің істей аласың екінші бөлігі мен үшін қиын стресспен өтетін неге өйткені жаңа жаттығу береді жаңа тапсырма береді сен ана жерде мысалы восьмерканы болсын басқаны болсын істей алмай қиналып жатасың бірақ ана сезім бар да сен келесі сабақта осыны істей алатын ше осы бір сезіммен күшті болды. Сонан мотоциклдан білмеймін көптеген өмірлік сабақтар болды негізі. Ана бір ненің өзі, змейка өтудің өзі, мысалы назарыңды ана конустарға аударма дейді да? Кедергіге. Кедерге аударсаң, соны соғасың ғой барып. Егер назарыңды жолға салсаң, кедергіге емес, денең ба, жалпы бір болмысың ана мотоциклді өзі соған салып отырады да? Мықты сабақ сол, иә? Өмірде де сол сияқты. Қатты сабақ сол. Конусқа емес, кедергіге емес, жолға қарау керек сияқты. А бір проблема бізде жол жоқ болғаннан кейін кедерге қарай беретін сияқтымыз ғой. Рахмет. Тайырмыз. Таке қалай интеллектуалды уровень қалай отыр? Машина. Мен ойланып отырмын жаңа өзіме. Бірер минут берші маған десе. Мен 2021-дегі бір қатты үйренген нәрселердің бірі ол мойындау. Ойбол! Шынымен бір күн отырып, бүкіл минус плюстарын жазып шықтым. Ең ауыр мойындағаныңыз қайсысы болды? Ең ауыр мойындау нәрсе, кез келген бойымда бар кемшілікті бар екенін сену, білу да. Өйткені адам өз минусын білмейді ғой мысалы біреу келіп,
мысалы мен көп жағдайда мәкең үнемі маған ренжитін тақырыбы ол кешігу. Иә, таке, нақ кешігесің. Көрдіңіз ғой, бастап атырмын сондай нәрсе. Бүгін үйіңізге ертегендіңіздер. Таң қалып тұрмын. На. Естігенсің бе, бүгін кешігу? Астапралла. Ана түсіндім өз. Біреу кешсе, біреу не істе деген. О, азамат, өмір алма кезек. И бұл нәрсенің бір астарын таптым. Мен кена кішкентай кезде. Астар ақиқат қандай екен оның? Кішкентай кезінде өсірген кезде мен атам шілшкім идеально өсіріп саған да мен. Кез келген істеген нәрсенің дұрыс деген нәрсе. И бұл өмірде маған сол отражениесін берді. Андай, тайыр кінә қателесу мүмкін емес деген сияқты образда ше. А вот осы жердегі ең бір нәрсе мысалға 6 айдай уақыт болды уже. Там команда басқару, HR бойынша үйренжім. Түрлі курстар өттім, түрлі кеңестер бар, өзім бір екі ұстазым бар осы тақырыпта. Не жоқпыз ба? Одан бөлек жоқ, бірақ бір кереметпен деп айта алмаймын. Одан кейін мысалы жүйелік бойынша мен анау жаңа сіз айтпақшы хаос адаммын да, прозаны жақсы көремін, бірақ есептеу жазу деген образында басында бар, примерно анау каледен шығып кетпесем болды ғой, сол бойынша жүретін. И оны фиксация ретінде қабылдадым. Иә, тайыр ол дұрыс емес, тоқта мынау РМП-ға сал, осыны қара, енді жаңа компания басқарудағы деген сияқты нәрсе. Одан бөлек бір қорқыныштарыммен күресіп жүрмін. Алла қаласа осы 2022-ге қойған бастапқы мынау жарты жылдықтағы мақсатым ол мотоцикл үйрену. Және қош болса қойып қойдым өзім. Ол асықпа, оны айтасыз. Келеатыр, келеатыр. Пока 21-ге. Қазір 21-дегі нәрсе мен анау күреспен айналысып жүрген кезде бір фобияларым бірі болатын. Мынау адам астында алып қалсам тұншығып қаламын деп қорқатын. Осы үшін Египетке барып неге түстім дайвингке. Қорқыныш, бірақ қатты өте болды. Андай не болды? Шок болды. Жоқ, суға түскен кезде. Анау паническая атака дейді ғой. Мен алдында бір орыс жігіт секірді, ол вообще айғайлап шыңғырып ана жер шығып кетті деп жігіт. Мен ойладым, мен мынау қорықса мен өлемін қазір депші. Сосын ана ойым деген кетіп жатыр. Мен Аллаға шүкір бір жеңдім. Бір жеңгенде ана бір өмірімде бір үлкен бір галочка пайда болды да. Мен тайыр сен мынаны жеңе алсаң, басқаны да жеңе аласың деген сияқты. Бір сондай нәрселер енді білмеймін, мен бұл бір адамдарға бір кішігірім сияқты ғой, бірақ мен үшін бір үлкен жеңістер болды. Кіші деген әңгіме жоқ қой. Мен жаңа мен де ойланып отырмын, маған ең бірінші анау осы жылы қатты әсер еткен жаңа мен анау толық едім да өткен жылдар, байқасаңыздар мен ТТБ-ның өткен жаңа Жәнек мырзалар айтып отыр. Беш, семіз сүріп тұр. Бірақ жерде шығып тұрған мына жерде. Семіз деп тош жерде тұрған. Еще үлкейтіп берсең де болады ана жерде. Мен тартында отырайын. Соны соған байланысты мен мынаны түсіндім да, әні өзгеремін, міні өзгеремін, әні азам қазы болып кірсем, үйтемін, бүйтемін, созып жүрмін қанша уақыттан бері. И осы жылы мен өзіме нақты шешім қабылдадым. Істейтін нәрсені созбайтын нәрселер бар, соза берген түк пайда жоқ. Именно осыған келген кезінде нутрициолог маман жалдап, и нутрициологтың бір маған сөзі ұнады, сол маман айтқаны, сен мына неден кейін өзің уже маман боласың сол саланы деді. Яғни сен оны түсініп қаласың, қалай тамақ жеу керек, қалай не істеу керек деген сияқты. Осы нәрсе маған шынымен біраз салмақ тастауға көмектесті. Екінші тағы маған жақсы көмектескен әдет таңертең тұруды үйрендім, ерте тұруды. Яғни оған дейін түсінбейтін не үшін тырысып көресің, примерно бір екі апта ары қарай қайтадан ұйықтап қала беретін. Қазір регулярно қоя алдым сол жағы. Бұның бәрі маған не берді? Ең біріншіден өзім жақсы сезіне аламын. Көңіл күйім жақсы. И таңертең жаңағы ерте тұрып әдейі мешітке қарай барамын да, сол ортада 20 минуттай ғой мықты ойлар келеді ғой. Продуктке қатысты, жаңағы мына өзіңнің ойлап жүрген нәрселеріңе қатысты, өмірім мүлдем басқаша. Соңғы мысалы уже қандай 3-4 ай болды ма, вот осы нәрсе маған қатты әсер еткен нәрселер болды. И одан кейін бағанағы мотоцикл бар. И біраз уақыттан бері ойлап жүрген не бар еді, бұрыннан бері жақсы көреді екен мен продукттар шығарған кезінде бір жаңадан бизнес жобалар қолым келіп жүрген. Тест жасағым келе береді, сондай жақсы көремін да. Солардың бірі ретінде жаңадан квартирный бизнес, одан кейінгісі жаңағы құрмет деген жаңа өнімдер, осы нелерді қайтадан қолға алып, сол сондай бір өмірімде кішігірім әдет қабілеттер. Биыл тағы түсінген нәрсем, шешім қабылдаудың құдіреті дейік па, күші дейік па, қалай дейік, соны түсіндім биыл ғой. Там білмеймін. Әсері, ана бір шешім қабылдайсың, андай қазір айтты ғой, кейбір тастай алмай жүрген көптеген әдеттерім бар, соларды тастадық. Элементарно там, мысалы, қант жемеймін десең, бұл шешім қабылдайсың болды. Мысалы, қарызға байланысты, ақшаға байланысты, саудаға байланысты, қарым-қатынасқа байланысты, бірақ шешім қабылдайсың болды. И ары қарай созбайсың, иә? Яғни, бұл тақырып қоясың. Бұл іске мысалы, бұл не? Бұны сіз қалай бұл шешім қабылдау қалай болады ше? Мен бағанағыда сол сияқты мысалы мен азам деп жүре бересің да мысалы ше, тісімді емдетемін дейсің, анау дейсің, созып жүре бересің да, а бірақ бір момент болды жаңағы сияқты, болды осыдан кейін қабылдаймын, ары қарай уже сен созбайсың да. Үш ай болды қашып жүргенім, тісімді емдетемін. Бір дайындық шығар, ішкі күйдің дайындығы, піскендік, мынандай бір не кемелдік дейді ғой. Кете болады мысалы, мен өз өмірімде бірнеше рет болған бір мәселемен ұстаздың ментордың алдына келесің ғой, сол кезде сондай бетіңді қайтарып жүргендей болады да, бүйтіп әлі ерте деп ше,
ойлаймын қалай ерте мен кеп тұрмын ба деп ше сол кезде кейін түсінімде ол кісілер ана мен көре алмай тұрған менің іштегі күйімнің шикілігін көреді екен да әлі піспегенсің әлі шыда деген сияқты ғой сосын мына бір сабақ түйдім да шәкірт дайын болған кезде ұстаз келеді кез келген тақырыпта кез келген салада біз сол бір өзгеріске ме екен тағы басқа сондай бір дамуға ма екен іштей дайын болған кезінде құдай өз себепшілерін жіберетін сияқты сол үшін жаңағы неге байланысты там білмеймін сіз айттыңыз ғой өткенде онлайнға біз мен мына ойды аяқтай салайыншы оғанға дейін талпыныс жасауға болады бірақ ол кезде оның энергиялық уақыттық шығыны көп болатын сияқты да мүмкін емес емес ол бірақ анда неемлем часть деп ойлаймын мен то есть ол іштей дайын болудың бір рет қателік жіберіп барып содан кейін ол айырылмас бір мүшесі бұл ажырамас ажырамас мүшесі бұл сенің сәтсіз талпыныстарың ол соны мысал үшін кеше айттыңыз ғой сіз онлайнға біз онлайн мен офлайн продукт бөлек деген сияқты ше мен мысалы түсіндім кеше дайын болдым мен так не бар бізде көп нәрсе мысалы үшін там прогрессқа байланысты мен іштей дайын болғанымды сездім мен қалай білмеймін бір қызық ғажайып бір нәрсе бар ғой ішіңнен сен дайын екенін сезесің бар ғой там не болды HR там неге HR-ға байланысты болмаса бір там қаржылыққа байланысты жоспарлау бюджетированиеге байланысты сезесің іштей сен дайын екеніңді ше ол бір қызық нәрсе білмеймін ол қалай болады ол бірінші кезекте не сияқты ақпараттық минимум сияқты вот осынды ойладым өйткені мысалы мынандай да шешім қабылдау үшін не керек ақпарат керек ми өзі ойланып мысалы таңдау жасау үшін да а таңдау мысалы кофе ішесің ба шай ішесің ба деген таңдау ұсынылса сізге бірақ кофе туралы ақпарат жоқ та сізде мүлдем ол латте ма капучино ма не түрлерін ажырата алмайсыз өмір бойы шайды ғана ішке сізге автомат түрде таңдау жасау қиын болады ғой шай таңдайсың автомат иә а мида анаған қатысты ақпарат толыққан кезде былайша айтқан кезінде шешім қабылдау механизмі іске қосылатын сияқты да осы бірінші кезекте ақпараттық минимум деп ойлаймын осы деп ойлаймын мен де ол жаңағы сіздер насмотренность деп айтасыздар ғой кешегі сіздің сторисіңізде өтті қашымызда шаштаразға қатысты может осы кезде бір әдеттерді ауыстыру керек шығар бұрынғы әдеттерден жаңа әдетке ол ана жаңа нәрсеге в пользу иә мысалы үшін мысалы кеше ұйқыға байланысты түсіндім мен мысалы үшін ұйқы қашан маған менде қазір мен өмір бақи мен өмір бақи ұйқымен күрескен адаммын ерте тұру үшін мен кешігетін бұл енді қазір мен ауысып кеттім мен қазір кешігіп барсам ешкім мені ренжімейді там түсінде деген сияқты ғой бірақ мен сол үшін жоқ енді ренжіп шығар бірақ маған точно маған жазамайды айтпайды деп жазамайды жаза алмайды да маған мысалы үшін мұғалімдер сияқты кездесті қолдана алмайды иә қаласа да жарайды марғұнаға бір екі рет тұрып беремін енді бірақ енді мен всегда осы аспектін қарайтын ерте тұру аспектісін қарайтын ұйқыны ше сөйттім да мен бір жыл бойы мынау безеуіме байланысты там безеу деп мен бар көрінген проблема бір жыным келетін нәрсе алоэ ішіңіз отбасымызбен алоэ іштік жақсы болып кеттік болмаса саумал іштік саумал жақсы болды айтымды айтып айналайын безеудің себептері бар там біреуге асқазаннан біреуге өттен біреу мысалы мен кіші тәбетка да ол гормональный сбой да ол үшін сен оны может үйленіңіз деген сияқты әңгімелетпіз енді мен мысалы бір жыл бойы іштім и бірақ нәтижесі максимум 30% екен да мен ішіп жүрген дәрілерінің берген нәтиже бере алатын нәтижеден берген нәтижесі 30% екен эндокринолог деген гормондарды зерттейтін ғалым кісі маман там врач қуаныш өйткені сен ұйықтамайсың дейді ерте тұрмайсың деген әңгіме жатқан жоқ ерте жатпайсың деді окей кейін мейірбек мырза көмектескен маманға мен де барып жазылып соны істеп жатырмыз айтады тамақ маған мынау ұйқы дейді ерте жатпасаң нәтиже алмайсың азамат мырза мәке 12 килограмм ба 17 килограмм ба тек қана ұйықтап ақтаған иә ерте жатып артығын ғой тек қана өмірінде басқа ешқай саланы тескен жоқ тамаққа да тескен жоқ тура сол қайталап істеді тек арасында ұйқыны ғана дұрыстады болды ерте жатады и таңертең ерте тұрады болды бітті 18 килограмм ба тастады и мен қалай келемін қалай қашам жоқ қой бұл любой менің өмірімдегі сфера сол мен там бұл денеге байланысты бұл эндокринолог там гормондар бар тамақ бар плюс еще өмірімдегі берекетсіздік егер бар болатын болса тура сол жиналып кешігім себебі мен ұйқы бүкіл өмірімде нәрсе бұл ұйқы кеш тұру емес ерте жату проблема екен енді мысалы үшін осыған байланысты оқыдым не қылдым жаңағы уже мен уже мен уже елдің бірі айта бергеннен кейін онда метаболизмалар басталады онда там мелатонин бөлінеді ана бұл мелатонин туралы зерттей бастадық уже жайлап не түсінесің да сен мына жату керек екен деп әлі дайын емес шығарсың іштей уже сен пісіп жатқанын пісіп жатқанын түсінесің да сол үшін ескен мырза бұған не дедіңіз ақпараттық не минимум бір не мысал бере аласыз ба мысалы үшін например 5 кітап там 3 лекция деген бола ма сондай бір цифралармен қалай не берсек болады бір тақырып туралы мен қателеспесем бұл тақырып неғылған сияқтымыз егер кез келген тақырыпқа қатысты айтатын болсақ бір өлшем ретінде иә бір какой то мысал ретінде кемі 5 тед лекция шығар сізге біз 5 тед лекция болса уже сол тақырыпты түсініп қаласыз негізі иә жоқ практикаға бару үшін бір амал жасап көру үшін естеріңізде ма алғашқы ТТБ-лардың бірінде біз ана нені айттық қой адамнан адамға білімнің жалпы келу
форматтары сүгізде. Лекция болады, бірінші одан практика болады, деген сияқты, одан кітап болады, деген сияқты. Өткенде де болды да, мен неден кейін ауырып қалдым да, тамақтан ауырып біраз күн жатып қалдым, сосын таңертең тұра алмай қалдым. Вообще, мазам бат. И қайтадан кішкене емделіп барып тұрайын десем, таңертең ойна алмаймын ғой. Қиналып отырмын да, ана жерде өзімді қинап тұрғызып отырмын. И сол кезде жұмысқа бардым да, уже түсіндім, мен қазір сила волеге салатын болсам, отылам ана жерден, өйткені максимум 2 күнге шыдайтынша. Аламды қайтадан бастап, вебинарлар көре бастадым, YouTube-тан видеолар көре бастадым, таңертең тұрудың маңыздылығы жайлыша. Миға қайтадан анда ақпараттар жіберіп отырмын да, анау маңызды, мынау маңызды, қазір үйтсең мынандай болады, мынандай. Сосын несі бойынша. И ертесіне уже тұру оңай болды да, жеңіл болды. Вот сүгіз түсіндім, оказывается, біз көбісі аламызда біреуде несі болады, Қуаныш мырзаның таңертең ерте тұру екен, сразу тұра салады, а ол үшінші күннен бастап дисциплинаға неге ойнай бастайды жаңағы сила волеға ше. А отылады. Иә, ау кез болды, одан кейін өзін кінәлау басталады, мен андай емес екен, мен мынандай емес екен деген сияқты. Мынандай инсайт қарасыз. Кез келген нәрсе, егер күшке салынатын болса, кез келген нәрсе, ол бір күні тоқтайды. Күшке дегенде шамыңнан артық күшке, иә? Мысалы, ол қана, то есть, мұйқыға байланысты. Естественно, мысал үшін мен қазір ерте тұру деген план жоқ менде. Мен ерте жату деген бар. Сол ерте жатуға қараған ерте тұру жеңілірек қой. Мен мысалы ерте жатудың оказывается схема, прикинь, мен марафондар бар екен ғой. Ерте ұйқылы марафондар бар екен. То есть, там свет анамда определённый бар. Сен ұйықтайсың өзің. Мысалы медитация жасайсың, ұйықтайсың. Мен түсіндім да, алдын кешке жақын келіп ұйықтай алмайтын да. Сөйтсем, анау дененің физикалық ақысын бермеген екен де. Яғни күндіз мен жұмыста көп отырсам, компьютер көрем, қозғалмаған болғам, тек миым шаршаған, бірақ дене шаршамаған да. Содан кейін арнайы кешке жақын егер шаршамай тұрғанымды сезем ба, көп жүрем әдейі. Шаршап келем де үйге келіп сразу жуынамын да, пах құлайсың ғой, ұйықтайсың ана жерде ше. Сол үшін жаңағыдай уже түсініп алдым да, қай жер денеңді ана жай жер түсіне бастайды екенсің жұмыс жасаған бойы ше. Менде де осы ұйқыға қатысты айтайын енді рекордмен ретінде. Білесіз ба? Конкурентіңіз ретінде. Конкурентіңіз ретінде. Мен братаным бұл. Ұйқы бойынша. Ең бірінші нәрсе, менде бұны қабылдаудан басталды және. Қабылдау деген андай. Жоқ, ол кез келген проблема сондай ғой, шешімін шығу үшін мен айттым, сен таңертең ұйқыңды жақсы көресің. Көп деген жасы айтпа. Кешігудің бәрін салдарын қарасаң, ұйқыға байланысты да. Ұйықтап қаламын, кеш жатамын, жаңа түні бойы қиял. И бұның еще бір образ жасап алмын, Қуаныш мырза, маған түнде идея келеді. Маған сонда мен де сөйткен. Сонда? А кейін ақтап аласың ше. Ақтап алған ғой бұны ше, миыммен ше. Болды, сен таңертең үшін ұйықтамайсың, өйткені саған түнде идея келеді. Сенің успешный кейстарың бәрі түнде келген, саған ақша келген нәрселердің бәрі дедім де, бар артқа айналып тоқта. Енді мен идея келетін уақытты алдым, сағат 4 деген. Сен 10-да ұйықтасам, мен примерно 5-те тұрсам, тура сол состояние алады екен да. Сондықтан бұны мен ойлаймын, адамдар өзін мойындаудан бастайды деп. Бір осознанность сияқты енді ол. Саналық. Иә, саналық. О, саналық деген ол деңгей ғой ол. О, жақсы саналықтың да деңгейлері бар ғой, сатылары. Мен бір не есіме түсіп отыр, бөлісесің айтшы. Инстаграмда да не деді бөліскен, бірақ идея ана ғой. Нәтиже бар, белгілі бір біз алғымыз келетін, немесе біз ұмтылатын. Ол ерте тұру болуы мүмкін, ол ақша болуы мүмкін, тақсындағы кете береді да. Таңертең тұрып жүгіру болуы мүмкін, салмақ тастау болуы мүмкін. Сол нәтиже болу үшін соған сай тиісті әрекет болу керек та. Мен басқа әрекет істеп шаршап ана нәтижені алмағаныма ренжуім бір түрлі да. Медеуге кетіп бара жатсам, бірақ таразға бармағаныма өкпелеген сияқты ғой. Енді әрекеттің алдында не бар? Амал бар. Амал деппін ғой, ниет бар. Әрекет ол амал ғой. Сонда былай қарасаңыз, ниет пен әрекет қосылады да нәтижені береді ғой. Нәтиже мен мына екеуі амал мен ниет деген нені алатын болсақ, бұлар процесс деп алыңызшы. Осы жерде мынандай заңдылық бар да, баланс болу керек, процестің балансы болу керек. Ол не деген сөз? Сіздің ниетіңіз сіздің әрекетіңізге сай болу керек дейді. Ниетті егер біз не деп алатын болсақ, мысал ретінде идея деп алатын болсақ, нені дисциплина деп аласыз ғой, әрекетті. Идея неде? Біз мысалы көбінесе ниетіміз үлкен болады, әрекетіміз, біздің дисциплинамыз оған сай болмай қалады да. Мысалы таңертең ерте тұрам, күнде білмеймін, тұрып 7 шақырым жүгіремін деген сияқты ниет болу мүмкін. Идея жаңа кинодан көрген, біреудің сторисінен көрген. Бірақ менің ішкі күйім, дисциплинам оған лайық емес. Бұл жерде мен толықтайын. Мен бұны қазір түсіндім, не үшін екен. Бұл жерде ниет пен ықылас деген нәрсе бар. Ниет бар? Ықылас бар. Ниет деген официально заявлен нәрсе. Ықылас сен ішіндегі қалау. Амалға жақын. Амал сол үшін андай болуы мүмкін. Бұны біз бизнесте көп көреміз. Мәкен екеуміз абсурд екенбіз. Бір адам келуі мүмкін маған коучингке. Айтады да, мен ақша тапқым келеді. Мысал үшін қазір табатын 5 миллион теңге, Қуаныш мырза сізге айтып жатқан 11 миллион теңге берейін, пожалуйста, маған 20 миллион теңге берін, табу көмектесіз. Окей, жақсы сделка. Мен әңгіме айту барысында мен білемін да, ананың ниеті сол, ықыласы бірақ танылуы да, түсініп отырсыз ба? Ықыласы мойындалуы оның. Елдер мойындаған, и бүкіл әрекет ықыласына байланысты болады. Ана ақшаға қатысты ештеңе жасамайды ол. То есть сол ақшаға қатысты жасау көретін нәрсе, вебинар, реклама, таргет там. Офер деген нәрсе істеу керек болса, ананың бәрі парақшасын әдемілеу, фотосессия,
там, білмеймін, там не болу мүмкін. Телевидениеге сұхбатқа шығу, Forbes-қа кірудің амалдарын жасау, галочка алғысы келеді, болмаса офисін жақсартады, болмаса там лабораториясын жақсартады. Әрекетінің бәрі ықыласына сай. Мен өзім түсінгенім ғой, Құранда да айтады ғой. Сендер ықыластарыңа сай аласыңдар. Кімді жақсы көрсеңдер, сонымен бірге боласың деген сияқты. И бұл жерде мойындау деген нәрсе келеді. Мен андай формуласы едім. По-любому ықыласты ол 100% танылу деген жоқ, ішінде ақша да бар ғой. Мысалы үшін мен былай көрдім да, ниет 100% айтылуы мүмкін ол ақша деп, көбейтіледі ықыласқа. Ол тең нәтижесі. Например, айтылуы мүмкін ықыластың 80% танылу, 20% ақша болса, ол мына заявленный ниеттің 20% ғана алады да ақшасын, түсініп па? Потому что ықылас басып келеді сізге. То есть, при этом танылуы болуы мүмкін. Мен Румида алған нәрсем сол ғой мен. Румида мен ақша деп айтып жүрдім. А бірақ негізі жеме-жемесек, мойындасақ, мен негізі танылуды ғана қаландым. Құдай маған танылуды берді. Ақша алған жоқпын ба? Алдым. Таптым, таппан жоқпын ба? Таптым. Бірақ мен ойлағандай точно болған жоқ. Бірақ танылу мен ойлағандай болды. Мен асып кетті даже, мысалы үшін. Мен мәкең біледі, мен галочкаға да таң қалған, мен мәкең айтып. То есть, мен ойлаған жоқпын онша. Сондықтан бұл жердегі өте маңызды формула именно ниет бұл ықылас әрекеттің орнына да қойып тұрсыз ғой. Жоқ, екеуі бір нәрсе, продукт. То есть, негізі екеуі екі түрлі, я, бір астарлы андай ғой, екі түрлі нұсқасы ғой. Иә. Ықылас бұл ішіндегі нәрсе. Сондықтан сен бұл жерде сіздің рефлексияңыздың арқасында келеді, оны ешкім сізге бере салмайды. Ол мәке 99% адам ықыласын мойындамайды. 99% адам. А ол мен ойлаймын, ана өзін өзі тыңдай алмаудан басталатын сияқты, да? Мойындаудан, несі тыңдай алмаудан, өйткені ішіндегі, иә, андай. Мысалы, бұрын мен ондайларды сезбейтінмін. Қазір сеземін да? Сезесің. Иә, уже сезе бастаймын. А, менің қалап тұрған бұл емес қой негіз деген сияқты. Бұл қайдан шығып жатқан идея? Егер мысалы бір ниет келді, шынайы менікі ме, менікі емес пе деген сұрақ қоя аламын. Сразу жүгіре бермеймін да, қараңызшы. Жоқ, қараңыз, мақе, мотоциклға байланысты. Мотоциклға байланысты елдер, білмеймін, өзінің официальный версиясы болуы мүмкін. Мысалы, сіздің официальный версияңыз қандай? Не үшін мотоцикл айтқыңыз келеді? Мен кезінде мопедтен құлап қалған ғой. Сонымен екеуін байланыстырып алғанмын да. Жоқ, өйтпеңіз. Не үшін? Не үшін үйренгіңіз келеді? Үйренгім келеді. Официальный версиясы қандай? Официальный версиям ана ләззат сезім келеді да. Сіздер айтып жүрген. Иә. А по идее ол негізі көп адамдарда қараса солай болуы мүмкін. Болуы мүмкін. А негізі көп адам, менде де болмаған екен. Менде американдық кинолардағыдай, білмеймін, мен өзім кожаный костюмде бір әдемі суреттерде мен мотоцикл көргенмін дегенде Мерлик мырзаға ең жіберген бір суретім бар. Мынандай сурет түскім келеді дегенші. То есть менің басымда чётки болды. Мысалы, Инстаграм үшін жасаймын деген менде болды. Ол сол үшін маған мотоциклдің Харли болуы маңызды болды, там басқа болуы маңызды. И менде не болған жоқ. Қатты вопрос болған жоқ та. И мен мотоциклге неге барып жүрген кезде, школаға барып жүрген кезде, мен ықыласын өзім білемін ғой. Там әдемі панты, там мен ойнадым мұны. Бірақ в итоге қалай болды? В итоге официальный заявленный нәрсені алдым. А бірақ ішіндегі нәрсені қанағаттандым да, и мен еш өкпелемеймін да, мысалы үшін. Ықылас бір жаңа сөзін айтты маңызды. Мәке дейді, бір машина алайын деп отырсақ. Мойындайықшы дейді. Понт үшін керек па или айдау үшін керек па дейді. Рас қой. Жоқ, оны осы көбісі осын мойындай алмайды да, мысалышы. И анандай болсын, и мынандай болсын деген сияқты. Конкретно мойындайықшы, қазір чтобы басқалар қызыққаны керек па қазір, әлде не үшін ба деп. Осыны мойындаған кезде кәдімгідей бір жеңілдік. Екеуі де нормальды ғой, екеуі де норма ғой. Иә, иә. Екеуімен екеуі де норма. Жоқ, екеуі де норма. Мысалы үшін, енді қараш, біз енді елдің алдында жүргеннен кейін, бұны мысалы үшін білмеймін там, ну, Кузак 300, бұл енді ел үшін алынған машина. Мойындау керек оны ше. Мен мысалы маған салса, мен басқа машина алып жүре беретін едім, например. Біз оны талып қалатын нәрсе жоқ, өйткені белгілі бір образ бар. Ол образдың ішінде там адам көргіш бөлек дегендей, бір какой-то бір статус бар. Иә, при этом машина жаман деген машина білдірмейді ғой, жақсы машина. Мен мысалы үшін по идее Lexus LX-ті күтіп жүретін едім негізі. Бірақ оны күтуге болмайтын болды, алу керек болды. А бірақ өзім кайфым үшін мысалы мен Wrangler-ді басқа машина алуым мүмкін да. Сондықтан анау кәдімгідей мойындаған кезде при этом екеуі де жақсы, бірақ ықыласты болған жақсы деп ойлаймын. Мен қазір анау жаңағы идея, әрекет, нәтиже дегенде ше, әрекет ол сенің дисциплинаңа бағынады. И бізде мынандай ғой, идеямен қатты проблема жоқ. Біз өте көп бір үлкен идеяларды ойлап алуымыз мүмкін, жаңағыдай миллион табудан бастап жаңағыдай арықтап кету, салмақ тастау бәрін. Бірақ әрекет келген кезінде жаңағы дисциплинада біз жігерге басамыз ғой. Неге күшке салып жібереміз, иә. А ол қысқа мерзімді жанармай ғой. Ары кетсе бір аптадан кейін тынады да. Максимум, иә. Ол максимум. Ал осы уақытқа шейін құртылмаған болса, осы уақытқа шейін біраз таусылған болса, ол бір аптадан аз уақытқа жетеді. Тағасы қанша уақыт тұрғызды де? Нормально. Бізде жоқ, көп жаңағыдай өкінішке қарай салмақ тастау болсын, тіл үйрену болсын, сол сияқты жеке мақсаттардың. Андай, оны қалдырайық қысын. Бүгін Снегурочка. Снегурочка. Дед Мороз деген бе? Дед Мороз деген Снегурочка.
сол сияқты жеке мақсаттардың бәрі біз ана сол немен ғана жеке жігердің күшімен ғана жүзеге асыруға тырысамыз ғой. Жылына бір ақ рет талпыныс жасаймыз да. Келесі жыл жаңа 1 қаңтарда бір күш беретін жақ қайтадан талпынып көреміз. Жігерге қатысты мындай нәрсе болуы мүмкін бе? Қалай дейсіздер мысалы дәлелдеу. Жаңа ерте тұру деген нәрсе. Ықылас па? Біреуге дәлелдеп ерте тұрып кету бүгін. Ықылас. А бірақ соңда қалаудың қалады. Ниетің официально ерте тұрып үлгеру, по факту сен бұрғы дәлелдеу. Жаңа ескен біз анын бүлгерге тәкесі. Мен анын несін аяқта сілін сөз бәйді. Нандай мысал ке әдемі ашатын сияқты да, дисциплина ол мендегі су деп алатын болсам, идея мендегі осы бар суға сай болу керек та, дисциплинаның ресурсы ретіне қарастыратын болсақ. Яғни мен мысалы 0.5 жарты 0.5 суым бар болатын болса, мен білемін осына көшенің бойындағы бүкіл талды су қарып шығам деген ниетпен шыға алмаймын да. Өйткені бұл тура келмейді. Тура келмейді, менің дисциплинама сай келмейді. Гүл. Иә. Менің яғни осы уақытқа шейін тәжірибем осы, бірақ мен жаңа ниетім андай ғой, күнде таңертең тұрып 7 шақырым жүгіремін деген ниетім бар да. Ол сай келмейді. Мен не істеймін? Бұған сай келетін ниет қоямын ғой. Мына бір суды суғарсам жетеді деген сияқты. Бір күн таңертең тұрайыншы деген сияқты. Сөйтіп мен ана суғарып құям, не істейді? Мына судың көлемі өсе бастайды ғой. Яғни жігердің осы жерде ана дисциплинаның өсуінің логикасы мен оған сай әрекет ете бастаған кезде оның көлемі есейеді дейді. Мен ондай болды да. Жаңа осыған қатысты. Таңертең тұру мен түсіндім, ұзаққа бара алмайтын мотивация арқылыша. Ертелігі стимуляция арқылы. Сынатым түсіндім. Сөйттім де, мен оған тағы қосымша себептер керек дедім. Алдында мешітті қойдым таңертең. Таңертең таң намазы мешітке барамын деп. Хотя бүйтемін ғой, Мейірбек өзің үшін болмаса да Алла үшін тұршы деймін да таңертеңші. Ол өзі өзің үшін сен тұрмайсың, бірақ Алла үшін бір тұрасың да мысалыша. Сол басталды. Одан кейін алдында сол жерде жүрген жаңағы бір екі бауырлар бар еді. Олар да шығайықшы деді, анау көріп жүріп дейсің мен. Сөйтіп олар жинап алдым. Андайда кейде жатасың, тұрсам ба тұрмасам ба деп. Ана балалар күтеді қазір дейсің аналаршы. Қазір бармаса аналар барып жатыр ғой дейсің да. Осындай себептерді көбейтіп қойдым да. И таңертең кешке жақын жататын кезде солар айтамын. Алла үшін тұрамын, жаңағы балалар бар, қазір барғанда не істейміз. Одан кейін серуендейміз, үйтеміз деп ана бір жақсы-жақсы бір печенье беріп қойған сияқты тәттілер қойдым да жағарайшы. Тұруға бір себеп болатындай. Ал ол болмаса мен ойлаймын, ұзаққа не істей алмайтынын. Мынаны айтсам, мынаны айтқым келеді да, мына сұрақ мынау. Жігер бір определенный шектеулі ресурс, иә? Воля. Ол шектеулі ресурс. Оның мақсаты сол. Иә, мақсаты да сол. Енді қараңызшы, онда бір нәрсені до конца апару үшін, онда жігер жеткіліксіз болса, тіпті даже вообще бір фактор ретінде әшейін бір бастапқы ғана оталу үшін ғана бітті. Зажиганияда стартер сияқты ғой, отыз бірді. Біз солай қолданамыз. Иә, жоқ, сұрақ, енді сұрағым сол болып тұр да. Бұл осы бар жігермен нәтиже алу үшін, значит, нәтиже алу методикасын жеңілдету керек. Мысалы үшін айталық. Азанды тұрып алып, кішкентай кезімде есімде ана бір мотивацияны кітап оқып алғанмын да, жүгіреді деген. Астада ауылдамын, кішкентаймын, әкем бір сегізінші класста ма ана бір ералас сияқты ма, бір кітап бар ғой, білмеймін, молодой мужчина деген бе, сондай бір кітап. Сөйтіп жүгіру туралы болған, сол жерде мен суретте бір ала кетіп бара да, бүйтші. Мына жерде қолында ана несі матас, теннисінің не болды ғой, бүйтіп несі бар. Сөйтіп кетіп бара да, сурет, иә. Мен барып, пальтоны простыннан жыртып, қолыма байлап, таң асада ойладым, жазда үш-төрт жүгіріп баратын ба. Басыма күн өтіп қалып бара жатамын ғой, ойлайды. Но, то есть қараңыз, бұл бір вариант, окей, бұл бәріне бұл вариант. Мысалы жаңағы азанға таң тұрамын деген сияқты ше. А бірақ бұның жеңіл версиялары бар ғой. Жеңіл версия, например, білмеймін. Там, білмеймін, қандай жеңіл версия бар. Ерте жатуды істесең, мынау автоматически келеді. Там, болмаса там, базарда тұрып, аяқ жаурап тұрып, сауда жасау бар. Ну, там, таргетпен жұмыс жасау бар деген сияқты ше. То есть бұл жеңіл версияларын не деп атайды бұны? Бір нәрсенің бір несі бар ғой, заңдылығы бар ғой. Или заңдылығы ма бұл не? Жеңіл версия дегенді қатты түсінбедім. Жең сол процесс жеңілдетуге қиынатпай, жең қалай жеңілдетуге жаңағы сол процесс не деген? Мүмкін өзің ыңғайыңа қарай көру керек шығар. Бұл методикасы ма жоқ, табиғаты ма мысалы үшін негізі? Мен ойлаймын, ол жерде жүгірудегі сіздің негізге байланысты ғой, мақсатыңызға не үшін жүгіргіңіз? Мысалы таңертең Азамат мырзалар тұрады, Нұрбаба мырза тұрады, Дархан мырза тұрады да мысалы. Әрқайсымыз ерте. И әрқайсымыз әркімнің методикасы. Ерте қаншада? Мысалы кім сағат 5-те тұрады ма бірдеңе? Мен сағат 6-та тұрамын. Ертең намазға қарай үлкейе берді да жоғары қарай дейсің мен. И қызығы да әрқайсымызға әртүрлі нәрсе әсер етеді да. Әрқайсымыздың стимулымыз, мотивіміз әртүрлі да, қызығы ше. Жоқ, маған білмеймін, маған ренжімеңіз, бірақ қатты түсіну қиын да бұны ше. Мысалы таңертең тұру деген тақырыпты ше. Өткен сізде всегда таңертең тұру болған иә? Білмеймін, қатты мәселе болмаған да. Жоқ, құлысы ғой. Бірге ол мәселе болмайды. Бірге кеше мен айтқанмын, ол тақырыпты кеше қалған помните, адамгершілікке байланысты. Екеуміз бірдей сауап жасаймыз, мысалы үшін андай бар да, бір адам бірдей сауап жасауы мүмкін, бірақ біреуі негізі потенциалінен оңбаған, біреу табиғатынан мүбәрәк сондай бір періште адам, табиғаты сондай жұмсақ. Екеуінің бірдей сауабы, біреуде сауап көлемі бірдей болуы мүмкін, бірақ мынау адамға ол сауап ауыр тиеді да, өйткені ол негізі
табиғатынан бір оңбаған бұзық адам еді да. Ол түзелу қиын болды, ондай старт минус болды. Ондай болма, табиғатынан оңбаған деген. Енді характер деші, табиғаты жоқ, табиғат бәрі таза ғой, ана ортасы сондай болды, тәрбиесі сондай болды, иә, бұзық. Жоқ, тәрбиесіз деген. Иә, сөйтіп айтайықшы, дұрыс тәрбие емес. Сондықтан мына адам оңай емес та. Сол сияқты сізге, мысалы үшін, білмеймін там, спокойно ерте тұру, может, баяғыдан бері болған. Атаң баласы болған. Атаң баласы болғаннан кейін, а біз сияқты там ауылда там спокойно, мен мысалы үшін там түнгі сот күндіз 12-ге жарысқан мен. Таң кеш 18 сағат, 18 сағат ұйықтағанмен тоқтамай. Жарысқа барсыз да, мысалы үшін. Ол, то есть біз сөйтіп өстік та. Сондықтан да оны там егер андай білмеймін, андай көрерменге андай құрылымдық техника, қолданбалы техника ретінде айтатын болса, бірінші кезекте адам оны қалай істеу керек екенін білу керек сияқты. Вот. Ақпараттық минимум деген, мысалы, тура солай, мысалы, жүгіруді болсын, мысалы, мен білемін, есімде, жүзуге барған кезде, кәдімгі андай ауылдағы жабайы ледегі жүзу емес, кәдімгі бассейнге барып, дейін дұрыс жүзуді. Мен бірінші түсінген заты, жүзуді білмейтіндігіміз да. Сосын жүзуді үйренген кезде, жүзудің техникасы мен құралдарын қолданған кезде жүзу жеңілдейді автоматты түрде. Сол жоқ, бұл не? Бұл осы сұрақ осы. База деп алыңыз. Жоқ, бұл база немесе нұсқаулық деп алсаңыз. Бұл дұрыс жасау жолы ғой, рецепті ме? Дұрыс жасау. Қарашы мақи, помните, біз жүгірдік қой, біз Азамат база жүгірді жүретті. Жүгірді дұрыс жүгірсең, жеңілде шаршамайсың. Дұрыс жүруге байланысты, дұрыс жүрсең, дұрыс аяғың ауырмайды. Дұрыс оянсаң, кете береді ғой несі. Бұл не сонда? Бұл бағана ақпараттық база деп алсам, мен мынандай ғой, кейде мысалы бала тура солай дұрыс сабақ оқуды білсе, сабақ оқуды білсе, дұрыс бұрыс деп айтады. Дұрыс кітап оқу деші. Сатуды білсе, кітап оқуды білсе, сол әрекетті істей алса, бірінші ол мынандай елестетіңізші, ол сатуды білмейді, скриптті білмейді, немесе оқуды білмейді, и мен оны мына жақтан қинап, оның жігеріне күш салып жатырмын. Пайда жоқ. Алысқа бармаймын ба мен? Жоқ, бұл не осы, бұл методика ма, табиғат не деп бұл? Бұл не қалай? Үйренуді үйренуші. Енді база деп аласыңызшы. База болу керек. Дұрыс жасалу керек несі ғой, иә, бұл нұсқаулық дейсіз немесе. Иә, нұсқаулық, иә. Біздің миымызда нұсқаулық болу керек, да, мысалы. Мен сатып алатын маман болатын болсам, скриптің нұсқаулығы болу керек. Оқитын адам болатын болсам, кітапты қалай оқу керек немесе. Мен миым қалай жұмыс істейді? Мен жүзуден, қараңыз, жүзуден батып жатырмын. Мен бірінші жасауым керек нәрсем не? Тура сол нұсқаулық. Қалай жүзу керек екенін білу, иә, дұрыс жүзу керек екенін, мысалы там денең қалай батып болу керек. Судың бетінде қалай ұсталу керек. Иә, басты, мысалы басты көтеру емес, бас тұру керек. Я сон, техникалар ғой. Бұл базовый техникалар дұрыс па? Ну, әлі техника емес аға. Әлі жай бір база деп айтыңызшы, бір минимум нұсқаулық. Мысалы, бассейнге секірдіңіз, батып кетпедіңіз деген әрекет сияқты ғой. Ол, значит, бұл техникамен қайдан аламын? Мен тренер. Ақпараттаныс, иә. Тренер. Тренер болуы мүмкін, ол кітап болуы мүмкін, ол курс болуы мүмкін. Білім қазір таңдау көп сияқты ғой жалпы. Жоқ, айтайық мысалы. Не болады? Бірінші кезекте YouTube. Ең қарапайым нұсқасы. Мысалы, Джулиус Яго деген кісі бар, олимпиадаға қатысып, кәдімгі жүлдегер болған. YouTube-тан үйренген ғой бәрін. Ешқандай тренер жоқ, ештеңке жоқ. Одан кейін воля керек оған бірақ. Воля емес, миссиясы ол. Келесі не, YouTube-тан бөлек кітаптар қолжетімді. Одан кейін келесі не, ол курстар. Одан кейін енді коучинг, менторинг кете береді ғой. Иә, ал тренер кім? Тренер? Иә, тренинг бар ішінде. Ол курсты өткізетін адам ғой. Жоқ, тренер жаңағы плаванияда. Курс қой. Курстың ішіндегі адам ғой тренер. Соответственно, получается, сен волең, мысалы, сен айтақ, қатты қызық, просто саған қызығушылық, мысалы үшін, үлкен миссия болмаса, жаңағы король Артур ма? Король. Артур кімдікі ғой, иә? Камелот. Иә? Камелот. Иә. Енді ондай миссия жоқ болса, онда сен YouTube-пен істей бересің. А ондай болмауы мүмкін, мойындаймын. Мысалы үшін менде қазір олимпиаданы отыр деген пламенден жоқ, бірақ жүзгім келеді. Мысалы үшін солдаға бара, тап сүннет болған үшін, например, да, мысалы үшін білгім келеді де. Сон, а мен болса, значит, онда мен неге барамын? Адамға барып жақындай беремін уже. Иә, сату ғой. Тексереді адамға байланысты. Сонда получается, бұл курстар саған қалай жасалу керек екенін үйретеді болды. Бірақ саған нәтиже беру не факт, дұрыс па? Нәтиженің алғы шарты деп алайықшы. Yeah. Жоқ, бұл жерде мынау сияқты жаңағы теманы кішкене алыпсеге алып кетті, екеулеріңіз асықпай кейін сөйлесеңіздер болады. ТТБ біткен екен деп несімен. Қараңыздар енді мырзалар, 2021-ді пример түсіндік. Енді ары қарай бір сөзбен 2021-ді не деп атайсыздар? Мысалы, 2018 сіз үшін мысалы психология жылы болуы мүмкін. Маған мысалы 2021 мына жыл болды десеңіз бір сөзбен. Ақша жылы, мысалы қаржы жылы. Мысалы, мен үшін менеджментті мысалы, какой-то бір жылды атау беріңізші, мысалы, сіздің неңізде. Қалай атау беретініз 2021-ге? Мәке бар, мысалы үшін 2021-ші, пюритер көп болды шы. Бірінші четверт, бірінші несі, там, квартал, екінші квартал мен сөйтіп солайды, бір неге білмей тұр. Бір сөзбен, бір ойыма айтқан кезде қалай деп ойлайсыздар 2021-ді? Мысалы, 2020, бірінші, мысалы, COVID деуіміз мүмкін мысалы да. COVID жылы деген сияқты мысалы. 2022 мен событие мысалы бір. Жоқ, маған мысалы мен ойлаймын, 2021 егер үйтіп келетін болса, менде не хобби деп айтасыз. Иә, өзімнің сүйікті хоббиларымды несе жыл деп айтасыз. Иә, хоббиға көп инвестиция салдым да. Менде өзімді тану жылы шығар.
плюс минусымды тайыр тану. Сіздің сұрағыңызда неге деген андай ой келіп отыр маған, приоритет деген. Мен үшін приоритет жылы сияқты, басымдықтарды анықтай алу, ауытқымау, айнымау. Менде бір әдет қалыптастыру деген сияқты, мысалы өзімде әдет жылы сондай деген сияқты болды. Ал енді 2022-ге. Енді 2022-де қандай әдеттер, қандай қабілет, қандай жоспарларыңыз бар? Мысалы, Қуаныш мырза білем, бір етті, ойбай, сторизді айттыңыз, өзіңіздің қағазыңызды көрме, жерде 31 деңе ма, қанша, 36 ма? Не жаздыңыз сол кезде, соны бір кішкене бөлісіңіз? Менде қазір... Не үшін жаздыңыз оны, иә, ол не мақсатта? Мақсатыңызбен бөлісейін деп жатсыз ба? Жоқ, мақсат емес, бұл жасалып жүрген жұмыс, ешқандай мақсат емес, бұл әшейін бір... Бағыт па сол кезде, мысалы, мынандай бағыт? 37 нәрсе, примерно жасайтын нәрсе, условно говоря, там... Менде бір үлкен... Сон сегменттерге бөлігі болады мысалы, қаржы байланыс, бизнеске қатысты, отбасым деген сияқты. Тақырып тарауларға ма? Иә, бөлген жоқ, бұл пока хаотичный тізім, бұны бөлу керек енді қазірші, там мынау қайсысыға деп. Ескендір, сіз айта аласыз ба, 2022-ші мен былай көремін қазір, менің ойымша былай болса деп отырмын деген сияқты мысалышы. Мен қазір бағытым, мысалы, сіз қазір білем, үлкен IT платформа істеп жатырсыздар, мысалы, командаларыңызбен бірге. Егер сол қана кәсіппен бастайтын болсақ, өйткені көбінің өзегі сол болып тұр ғой. 2022 мен үшін бизнес майндсеттің жылы болатын сияқты. Өйткені мен мүмкін, білмеймін, нақты қателесуім де мүмкін. 2013-15 жылға бір кәсіпкерлікпен айналысып, ол сәтсіз аяқталғаннан кейін бір ұшынып қалған сияқтымын да, деген ой бар енді. Одан бері мен түрлі... Мүмкін... Мопед сияқты ма? Қатты ондай емес шығар енді шамамен, иә. Мен мынаны түсініп сол уақыттан бері мен былай жұмыстарды істедім, бірақ ағылшын тілінде андай ұғым бар ғой, employee thinking дейді да, яғни маманның ойлануы. Ол бір жақсы жаман деген сөз емес, ол бір тәуелді ойлану ғой. Яғни кәсіпкерлікті бір игергім келеді, жаңа мүмкін бір салаларда өзімді сынап көргім келеді осы бағытынан. Одан бөлек андай отбасылық тұрғыдан алатын болса, менің қазіргі білімім, қабілетім ұлдардың қазіргі сұранысын қанағаттандырмайтындығын сезіп отырмын да. Олар қазірдің өзінде, байшықан кезде Халил Жубранның сөзі бар, балаңды түсіну ата-анаға бұйырмаған бақыт дейді. Соны қазірден бастап сезініп отырмын, соны ана баланы ұядан теуіп үйрену керек сияқты. Мен бір ойлайтын бір 16 жаста шығар деп ше. Сөйтсем 10 жыл ерте келді ол. Қазірден сол бір трансформация болатын сияқты менде. Ол плюс жаңағы қыз баланың әкесі болу да қатты әсер етіп сияқты оған. Одан бөлек тағы біріне 2022-ге ниеттеніп отқан дүние ол алаш зиялыларының бірін былайша айтқан кезінде хобби ретінде толық танысу оның өмірімен, оның шығармаларымен, оның еңбектерімен осындай бір үш бағыт бар. Күшті, мықты. Қашыра жазып үлгердіңіз ба? Жазып үлгердім. Жалпы мен айтып отырмын, қарыз деген биыл тақырып көп болды. Мен қарызды Маронаға айтқан, мен жалпы енді сообщениен Артема ең бірінші қарызды құтылып кеткен кезде шамамен 2020 жылы болса келді, есімде жоқ қой, толық қанда құтылып біткен кезде өзім жеке қарызымды, жалпы басқа да бір обязательство дейді ғой, біздің партнерлермен бастаған жұмыстар болды, сөйтіп весь сектор қалып кеткен шығар. Обязательно андай жеке қарыз да бір не болғанда. Мен құтылып біткен кезде ең бірінші осы 22 жылы, 21 жылы сондай бір әдемі жыл болды да. Мен айтқанмын, мен қалай өмір сүремін депші. Өйткені мен қарызбен өмір сүріп үйреніп қалғанмын. Маған бүкіл жұмыстың себебі қаржы болды да, менде қарызым үлкен болды ғой. Маған қатты мотивация береді. Қарыз жапқан кезде енді не істеймін деген прям сонда болған. Мен Артемға жаздым, Марғанаға айттым, сонда Марғанаға айтқан Қуаныш дейді, сен дефицитпен өмір сүріп үйреніп қалғансың. Бұл 95%, 99% адам дефицитпен өмір сүріп үйренеді. Мысалы үшін айфон жоқ, айфон алу үшін өмір сүреді. Болмаса үй жоқ, үй алу үшін өмір сүреді. Бұл да қарызбен бірдей дефицит. Дефициттен шығып кетсе өзі жасанды дефицит жасайды қолмен. Иә. Ал айтты, екінші модель бар, бұл деді өмірдің кайфы үшін. То есть сен ләззат алып, сен уже сенде бар жұмыс істейсің, сенде там білмеймін там мұсылмандар говорят там сенде бір Харли Дэвисон жоқ, бір Харли Дэвисон аламын дейсің, бір Харли Дэвисон болмаса нормально өмір сүріп жүрсің сен. Ну как өзіңе бір жасайсың да. Сонда бір дефицит. Сол арқылы деп айтты, маған өту қанша уақыт керек деп білмеймін, үш жыл деді. Мен ойлаймын қазір үш жыл емес, ол уже бір жыл болды. Бұл әңгіме болғанда мен бір жылда уже біткен сияқты бұл тақырып, түсінген сияқтымын. Биылғы істейтін нәрсе мен мысалы үшін там қаржылық сауаттылық тақырыбын мен биыл қатты алатын сияқтымын. Білесіздер, 2019 жылы hard skill, биыл да hard skill болды, бірақ биыл психологияға қостық. Мен енді бірінші істесем бір проблеманы байқадым. Мен или тек қана бизнеске кетіп қаламын, бизнес құралдарға, инструментарияға. Немесе мен тек қана психологиялық құралымда ортасын қосып үйреніп жатырмыз. Биыл құдай қаласа өз басым қаржы тақырыбын зерттегім келеді. Өйткені әлі қазақ тілінде былай
бәрі айтатын тақырыптары инвестиция туралы айтады, бірақ ол алғашқы табыс қалай болады, там қойты бір общий фундаментальный нәрселер, ақша деген не деген сияқты, қарыздан қалай құтылуға болады, там қарыздан қалай шығуға болады, инвестицияға дейін вообще фонд қалай жасалады деген сияқты. Бұл тақырыптарды қаштым, бірақ биыл осы тақырыпты құдай қаласа өзім үшін и жақында білмейміз, осыған байланысты бір осыған арнағым келеді, осы қаржылық еркіндікке бір қалай баруға болады деген тақырыпты зерттегім келеді мен осы. Әдемі әдемі. Өзімде мақсаттар бар, көреміз енді. Мен де соңғы сөз. Тәке. Мен енді бір қабілеттер, мен әдеттерге қатысты шығар. Мен андай бөлгем, үлкен қабілеттер, жаңа әдеттер, и кішкентай деп. Үлкендердің ішінде материалды и өзіме пайда салып келетін, және айтып отқан. Мотоцикл үйрену, үй алу деген сияқты нәрселер, одан бір өзіме қатысты болатын болса, мотоцикл үйрену мен үй алу деген бір деңгейде ме? Жоқ, енді сол майда нелер бар деймін де, декомпозиция жасап қойған өзім. Там и менде бір нәрсе мен қазір осы 2021-де жаңа өзім танудағы түсінім, маған бірінші кезекте уақыт беру керек екен үлкен нәрсе. Мысалы мен жаңа бір қабілетті үйрену үшін мен өзіме қазір 3 ай уақыт беріп отырмын. Там жаңа бір үлкен бір цель жабу үшін там 6 ай, 1 жыл деген сияқты. Сол сияқты мен бір 2021-де жетпей кеткен нәрсем болды. Исламға қатысты бір өзім сәл дамытсам, бір ұстаз тапсам, бір сүрелер жаттасам деген сияқты нәрсе болды. Оны да осы 2022-ге қойдым басына. Сондай нәрселер енді бір декомпозиция дейді ғой, сол әдеттерімді бір екіге бөліп алдым, материалдық және и өзіме қатысты деп. Сол үлкен кішкентай деп осы тұста өзімді дамытсам деген ниет бар. Әдемі. Мен жаңа осы соңғы айларда бастаған сол 2022 жылы рухани жағынан терең көргім келеді де, өйткені мен ақшам көп болған кезде де бір сондай жүрегім мынандай не болса деймін да, тыныш жүрек. Вот ақшам аз болса да сол күйде бола алсам деп ойлаймын. Имам ағзам сияқты дейсіз ғой. Солай шығар. Имам ағзам. Караван жолып кеткен кезде. Иә, иә, сөйтеді ғой, иә. Сол сияқты вот сол күйге, сол күйді сезіне алу үшін жұмыс істегім келетін. Әулиеге, әулие болу деңгейі жолында бір қадам жасадым. Алла қаласа. Алла қаласа. Сол несімен. Жалпы мырзалар, бүгінгі тақырып осымен негізі мынау адамдарға да біраз ой салды деп ойлаймын. Сіз өзіңіздің 2021 жылды қазір әдемі қорытындылап, 2022-ге уже жоспарларыңызды хотя бы доскональный болмаса да бір бақыт болсыншы. Міне, мыналай былай істесек деген сияқты. Осыған қатысты бір соңғы сөздеріңізді айтсаңыздар, сонымен бүгінгі бағдарламаны тәмамдасақ қуаныш мырза. Мысалы, сіз не ұсынар едіңіз? Мысалы, 2022-ге тілегіңізді қосып жіберсеңіз болады. Мен біз идеал күн деген курста, идеал күн деген дәптер бар, сол кезде айтамыз да. Идеал күні нашар болған адам, яғни бір өзінің бір идеал жоспарлаған идеал күні нашар болған адам, бұл нашар күнге идеалды жоспар жасайды да. То есть бұл бір нәрсеге бір жоспар жасау өте үлкен әрекет бізден, берекет алладан әрине, бірақ бір ниет ретінде бір ниеттену, жоспарлану өте маңызды деп өкінішке орай мен талай разбор жасаймын, кәсіпкерлерге разбор жасаймын. Мысалы үшін там клиентім аз деп жазып келеді да, саудаң көтеріліп жатыр деп, и сұрақ қойсаң, сен сауда көтеру үшін не істедің десем, мысалы үшін товар алдым дейді да, бірақ клиентті тартуға түк істемеген де. То есть там мен семізбін, мен отношениям там онша емес, там қазіргі фактіні келіп айтып береді, и сен айтсаң оны жөндеу үшін не істедің десең, істеген әрекеттер бар, бірақ жаңағы ескендіріміз айтпақшы вообще левый қатысы жоқ әңгіме да. Мысалы үшін именно сол темаға жұмыс жасамаған. Сондықтан бір сондай бір инфантильді дейді ғой, бір бала сияқты бір нәрсенің аспаннан түспейтін бір таймыз жаңа айтқанда бір мойындаса бір нәрсе өзінен өзі пайда болмайды. То есть мынау қарын өзінен өзі кетпейді, то есть мына безе өзінен өзі кетпейді да, болмаса мен өзім өзім бір күні азынды ашсам ерте тұрып кетпеймін. Тісің өзінен өзі түзелем қалмайды. Тісің өзінен өзі түзелемейді, сарысып кетіп қалмайды өзінен өзі. То есть ештеңке өзінен өзі пайда болмайды, бір қабілет өзінен өзі пайда болмайды. Бір күні қарасаң кассовый разрыв болып отыр, бір күні қарасаң кассовыйда көп ақша болып кетпейді ше. Сондықтан да анау бір жоспарлау ниетінде, бір өміріңді өзгерту ниетінде Құдай тағаланы берген таңдау және қалау деген үлкен бір құралды, инструментті мен ойлаймын қолданыс керек. Біз енді аудиториямен мен шынын керек дәл білмеймін, именно қандай екен адам екен, жас болса да үлкен болса да бұның кеші жоқ, бұның ерте кеші болмайды екен. Бұны жас кезде де оны істеуге болады, бұны 60-қа келсең де көруге болады, вообще не жоқ. Сондықтан да мен өмірім өтіп кетті ғой деп, маған ерте ғой деп, болмаса мен уақытым жоқ деп айтатын болса, мен айтамын да, көп адамдар сөйлесең, кеше мен разбор жасап отырмыз, миллион теңге болса сен есетін едің деймін да мен. И көп адамдар берді да, сіздің курсыңызды алатын едім дейді ше. Мен айтамын, жаным, сен курсты миллион теңге болғанда алып қажет жоқ қой саған. Сен миллион теңге жоқ болса бұл курсты оқы да. То есть анау ескеніміз айтып отыр жаңағыдай приоритет ше, то есть неден не шығады деген әңгіме ғой. Сондықтан биыл жылыңыз, өміріңіз әйтеуір соған байланысты күш жұмсасаңыз деген тілек ниет болды. Тайыр мырза,
Енді өлең оқып берсем. Сіздің алғашқы шығарылымда серьезный не беріп жүрген жоқпыз бізге. Серьезный тақырыптан кірдің, жаман кірдім. Бұл жерде мен бүйтіп ойлаймын, осы адамдардың көп жағдайында мақсат, армандар орындалмай жатуына мен өзіме әсер еткен нәрсені айтайыншы. Мына идеалды күн деген сіз бізге үш айлық беретін едіңіз, ол маған қатты әсер етті. Қазір осы 2 жыл өткеннен кейін қарасам, енді Аллаға шүкір 100% орындалған ғой. Енді машинамыз бар, енді анау қиялдау жағынан жаза бересің ғой өзің, киімің бар, номерің айтын орындалған ғой, қошымыз. 022 деген сияқты нәрселерші. Мен адамдарға бір осындай бір образ керек та. Ол бір мақсатқа конкретно бару үшін бір конкретика керек. Енді мен осы Қуаныш мырзадан алған модельді бір жылдыққа өзімше өзгертіп отырмын да енді өзім қолымнан келгенше 6 айлыққа сол сияқты бір конкретно бір модель алсаңыз енді оның ішінде мен ойлаймын идеалды күн бір өте бір жеңіл, адамдарға түсінуге жеңіл модель. Соны алып, мақсат қойып, соған жаңа армандарыңызды жазып, и соған бірінші кезекте сене білу керек деп ойлаймын. Жаңа жыл жақсылығымен келсін деп ойлаймын. Аумин. Иә. Сіздің мырза, өзіңіз әрине қорытындысыңыз. Так. Андай сияқты көпшілік бәріміз өзгерісті қалаймыз, оның ішінде оң өзгерісті қалаймыз болған, бірақ сол өзгеріске қолмен істеуге келген кезде жүрексінеміз де, аяқ тартамыз, өйткені өзгеріс сол стресс, өзгеріс сол жаңа қиналу, мойындау тағы басқа сияқты болып көбіне тұрады ғой. Мысалы салмағыңның артық екенін, ақшаңның жоқ екендігін білмеймін, қарым қатынасыңның әлсіз екендігін мойындау деген сияқты кері дүниелер тұрғаннан кейін біздің психикамызда бір қорғаныс мақсатында өзгерісті бір жаман дүние қып шеттетіп тастайтын сияқты. Өзгеріс керек, өзгеріс ештеңке болмайды, өзгеріс жалғыз тұрақты дүние, бірақ мен ойлаймын өзгеріс өзіңді қабылдаудан басталады да. Осы бар күйіңмен, мүмкін артық салмағыңмен, мүмкін ақшаңсыз күйіңмен, осы рухани қазіргі күйіңмен қабылдасаң, өзгеріс керісінше андай табиғи жүретін сияқты да, қарсы емес. Әдем. Бір тілек айтасыз ба? Сол, өзімізді қабылдай берейік. Рахмет мырзалар, Алла разы болсын сіздерге. Бүгін әдем өзіме қатты ұнады. Сіздердің жаңа айтып отқан нәрсе мақсаттарыңызға 2021-де жаңа орындаған қабілеттеріңізге ойланып кеттім. Сіздерге де біраз пайдалы болды деген ойдамыз. Ал ондай болса қазақ елі барлықтарыңызды жаңа жылмен құттықтаймыз. Жаңа жылда жаңа бақыт болсын, жаңа жетістіктер болсын, жаңа қабілеттер болсын, жаңа өзгерістер болсын, жақсы жағына. Сіздерде жаңа жылдарыңыз. Бір сыйлық берейік. Идеалын сұрап тұрады бұл жерде. Сондықтан төменге шарттары комментарий жазсын. 2022-ге жоспарын жазсын. Кім қандай қалайтын. Ең көп лайк алған деп айтасыз ба? Жоспарын емес, ана жылды қорытындыласа ше. Андай өмірлік жан сіз мәкен қойған сияқты инсайттарын. Окей. Там, онда 2021 жылға инсайттарыңызды алып жазсаң, ең ұнаған, ең көп лайк бар 10 адамға біз идеал күн дәптерін береміз. Бізге сыйлығын ұсынып жатырсыз. Басқа не береміз, иә? Алла разы болсын, Қуаныш мырза. Ал жақсы, құрметті достар, келесі шығарылымда 2022 жылы кездескенше сау болыңыздар.